бір кездері әдемі үйшік болыпты. Оның ішінде тауық балапандар басып шығыпты. Балапандарын серуенге алып кеткен тауық қалған 2 жұмыртқаның біреуі жарып шығып, анашым, анашым деп анасын іздепті. Жан-жағына қараса, анасы жоқ екен. Мұңайып, анасын іздеуге шығыпты. Анашым, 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 қайда кеттің? Деп іздеуге шығыпты. Келе жатып алдынан сиыр шығыпты. Анашым, анашым депті. Сиыр, мен сенің анаң емеспін. Сенің анаң менен кішкентай. Менің 4 аяғым бар. Сенің анаңда 2 аяғы бар. Және ол мен сияқты демейді, депті. Балапан мұңайып, енді анашымды қайдан тапсам болады деп мұңайып келе жатыпты. Келе жатып, алдынан ешкіні көріпті. Анашым, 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 бұл сіз ғой депті. Сол кезде ешкі, сенің анашың мен сияқты меңіремейді. Оның 4 аяғы жоқ, оның 2 аяғы және 2 қанаты бар депті. Балапан мұңайып, анасын ары қарай іздеп кетіпті. Іздеп келе жатып, алдынан қарғаны көріпті. Қарғам балапан, анашым, мүмкін сен менің анашым шығарсың депті. Сол кезде қарқ, сенің анаң маған құсамайды. Мен қарқылдаймын, сенің анаң қытқылдайды деп айтыпты. Балапан мұңайып, мен енді анамды қайдан тапсам болады деп келе жатады. Енді анамды қайдан табамын деп мұңайып келе жатады. Мұңайып келе жатқанда алдынан көлде жүзіп жүрген үйректі көреді. Анашым, анамды таптым ғой, сіз менің анамсыз ғой деп жүгіріп барады. Сол кезде кря, мен сенің анаң емеспін, сенің анаң қыт дейді, мен крямын дейді. Сен мұнайма, анаңды іздеп тауып ал дейді. Сол кезде, енді анамды қайдан тапсам болады, қайда екен анашым менің деп мұңайып келе жатса, талдың арғы жағында анасы балапандармен жүр екен. Балапан анасын көріп, анашым, анашым, мен сізді таптым ғой, сізді мен іздедім ғой, қайда болдыңыз деп дейді. Сол кезде анасы айтады, мен сендерге азық алып келуге шықтым ғой, неге сен ұяда отыра бермедің дейді. Сөйтіп балапан басынан өткен қызықтарын айтып береді.